сәлеметсіздер ме оқушылар бүгін біз кезекті прямой эфирімізді яғни дүние тарихын өткізбекшіміз яғни сіздер комментарийға жазған бойынша балалар сегізінші сыныптың тақырыбынан тақырып түсіндіріңізші деп жазыпсыздар соған орай мен бүгінгі тақырыбымды ресей тарихын таңдадым 17 жеті он сегізінші ресей және осыған байланысты он жеті он ресейге байланысты дағы қамти отырып қарастырып көрдім ал енді мынау экранға қарайтын болсақ балалар бұл яғни экранға қарайтын болсақ бұл бірінші петр яғни бірінші петрдің тұсында ресей империяға айналды өздеріңіз білесіздер бірінші петр осы империяға қалай жеткізді мемлекетті өйткені ол балтық теңізіне шығу несін қойды иә балалар алдына өзінің бір мақсатын қойды деп айтуға болады бірінші петр балтық теңізіне шығу үшін ол кезде елде көптеген реформалар жүргізу керек болды Мысал айтатын болсақ мемлекеттегі қаржы мәселесін кіріс шығыс мәселесін шешу керек болды мемлекетке тұрақты армия құру керек болды мемлекетте балалар өзінің жеке дара абсолюттік билігін нығайту керек болды яғни мемлекетте орталықтан, орталықтан басқарлатын орталықтан басқарылатын аппаратты нығайту керек болды міне осы ситуациялардың бәрі балалар ресейде романовтар әулеті болып келетін бірінші петрдың кезінде жүзеге асты ал енді бірінші петр ол кім бұл романовтар иә балалар білесіздер яғни романовтар әулеті төртінші иван грозныйдың әйелінің туыс жағынан билікке келген еді яғни романовтар әулеті ресейді 1613 жылдан 1917 жылға дейін биледі біз осы романовтар әулетінің жаңа замандағы дүние тарихында 17-18 он ғасырлардағы ресейде бірінші петрдың қалайша балтық теңізіне шыққанын және де қалайша ол реформаларды жүзеге асырғанын және де балтық теңізіне бөгет жасаған швециямен соғысы туралы қарастыратын боламыз ал енді балалар қазіргі таңда сіздер осы сабақты тыңдай отырып мен сіздерге осы бірінші петр және оның әйелі бірінші екатеринаны да таққа отырған және де ә, ресейдегі ресей тарихындағы ә, сарайлар төңкерісінде түсіндіретін боламын яғни сұрақтарды сіздерге қойған кезде комментарийға сұрақтардың ответін жазып бірлесіп отырайық балалар сонда бүгінгі тақырыбым мен сіздерге түсіндіретін бірінші петрдің жасаған іс әрекеттері бірінші петр қалайша ресейді империяға айналдырды деген сұраққа бірге жауап берелік сол үшін мен сіздерге балалар яғни бірінші Петрдың кезіндегі яғни жасаған іс әрекеттерін өзімнің арнайы дайындаған слайдым бойынша бірге талқылайық ал балалар сонда біз бірінші петрдың он жеті он сегізінші ғасырдағы ресейді ары жалғастырайық енді біз жалпы қалай он жеті он сегізінші ғасырларда ресейде бірінші петрдің абсолюттік монархиясы түпкілікті орнады сонда балалар абсолюттік монархия дегеніміз яғни шексіз билік иә сонда шексіз билік примерно ресейде қашан қалыптасып тұр 17 жеті және он сегізінші ғасырларда әрине ол кімнің есімімен байланысты ол Петрдың реформаларымен байланысты болды ал бірінші петр болса ресейде 1682 және 1725 жылдар бейлік құрды мен жаңа сіздерге анимациялық видеомен петрді көрсеткендегі айтып жатқан нәрсе. петр нені түсінді дедім ресейді басқарған кезде яғни ресейдің артта қалған ескі феодалдық тәртіп жаңағы халықтың мал шаруашылығы мен, немесе бір ауыл шаруашылығы нәрселерімен айналысуы ал, ал бірінші петр осы нәрседен құтылып яғни нарық мәселесін ақша капиталистік мәселесін дамыту үшін батыс европа елдерінен артта қалмау керек деп түсінді сонда яғни ішкі нарықтың қалыптасуын жасау үшін бірінші петр бірінші мынандай реформалар жасады ал енді балалар қазіргі осы ресей тарихын жалпы міне тақырып түсінікті 17 жеті және он сегізінші ғасырлардағы ресей осы ресейде сіздерге барынша пайдалы яғни каждый дайындаған слайд бойынша каждый осы именно он жеті он ғасырларға байланысты ұбт да келетін сұрақтарды бірден талқылап отырамыз себебі мен сұрақтарды бірінші тақырыпты түсіндіремін потом ұбт да немесе там сұрақтар осындай дәрежеде келуі мүмкін деген бойынша сұрақтарды экранға шығарамын сол кезде комментарийға жазу отырып белсенді сабақты түсініп алайық яғни бұл жердегі мәселе сіздерге осы видеода бір сағаттық видеода барынша Ә, тақырыпты түсінде отырып тестпен жұмыс жасату болып тұр ал енді жақсы сонымен кеттік онда енді ә, бұл жалпы бірінші петрдің жалпы бұл несі әулеті ол романов әулеті иә енді бірінші романовтардан деп түсіндірейін енді жаңа сіздерге айттым яғни мен именно сегізінші сыныптың тақырыбын таңдадым потому что алдыңғы видео сабағымда көп оқушылар жазыпты комментарийға ағай сегізінші сыныптың тақырыбы қиындау сегізден бір тақырып алып түсіндіресіз бе деп енді бізде бұл жетінші сыныпта келіп қойған романовтар әулеті деген романовтар әулеті тарихта ресейді яғни 1613 жылдан бастап 1917 жылға дейін билеген осы романовтар әулеті 1613-тен 1917 жылдар аралығында билеуіне яғни 1613 жылы билікке келуіне не себеп болды Ә, жалпы ресейде рюриктер әулетінен төртінші иван грозный патша болды білесіздер төртінші иван грозныйдың яғни үш баласы болды деген дерек бар бірақ төртінші ә, иван грозный қайтыс болғаннан кейін ә, көп ресейде бір үлкен дүрбелең болады дүрбелең бітеді төртінші иваннан кейін енді белгілі бір уақыт өткеннен кейін содан кейін яғни соңында бәрібір билік төртінші иван грозныйдың әйелінің яғни жағына туыстар жағына өткен сонда әйелінің туысқан туысқандар жағы кімдер еді романовтар еді бірақ романовтар әулеті 1613 жылы билікке келсе де балалар бірақ билік абсолюттік монархия қашан қалыптасты әрине бірінші петрдің тұсына келген кезде балалар мынау мен информацияны неге сүйеніп айтып жатырмын яғни сегізінші сынып 2016 жылғы кітаппен ғана ескерулеріңізді сұраймын сонда получается балалар ә бірінші петрдың тұсында ғана шексіз билік романовтардың шексіз билігі олардың мықты болуы мемлекетте мемлекеттік аппараттарды басқаруда мықты болуына себеп болған ол бірінші петрдің реформасы яғни бірінші петрда мемлекет басқаруда тек қана бір ғана принцип болды иә бүкіл нәрсені балтық теңізіне шығуға арнады қазір мен сіздерге яғни оны түсіндіретін боламын енді бірінші петр мына жерде қарап тұрсыздар 1600, яғни бірінші петр мына жерде 1653 жылы дейді қандай жарлық шығарған яғни жарлығы ә, кедендік грамота енді жалпы бұл ә, 1653 жылы жарғылық кедендік грамотаның мақсаты ә, мемлекеттегі ішкі және сыртқы ә, ақша нарығын қадағалау болды сонда Ә, жалпы ең алғаш получается романовтар әулетінің 17 жетінші ғасырда он жетінші ғасырда романовтар әулетіндегі қабылдаған ә, романовтар әулетінің қабылдаған реформасы бұл 17 жетінші ғасырдың 1653 мың алты екінші жартысы деп аталынады ғой сонда романовтардың әулетінің қабылдаған грама жарғысы кедендік грамата. кедендік грамота бойынша сыртқы және ішкі нарықты дұрыс қалағалау еді енді бұл ә, жалпы бірінші слайдымыз бойынша ал енді осыған байланысты яғни петрдің ә, енді ең алғаш жаңағы ә, ресейдің ә, балтық теңізіне шығу керек болды дедік осы балтық теңізіне шығу үшін бірінші петр мынандай реформа жасады енді кітапта мынандай заңдылық жоқ бірінші Петрдің жет реформасы бар деген немесе алты реформасы бар деген заңдылық жоқ бірақ мен әскери реформасын бірінші реформа деп таныстырайды. сонда получается ә, яғни әскери реформасына байланысты бірінші петрдің жасаған үш іс әрекеті бар міне біреу екеу болады бірінші реформасы ең өзекті деген бірінші петр тұрақты армия құрды тұрақты не құрды балалар армия құрды тұрақты армия құрды тұрақ тұрақты армия не үшін керек өйткені бізге балтық теңізіне шығу керек ал балтық теңізіне шығайық десек бізді швеция деген ел шығармайды қазір мен оны алдағы уақытта сіздерге картамен көрсетемін ал енді тұрақты армия құру керек болды екінші екінші реформасы яғни белгілі бір әскери ә, тұрақты армия болғандықтан оған белгілі бір әскери тұрақты полктер керек болғандықтан 1687 жылы яғни прио браженск яғни пребраженк полка, полка деген әскери бөлім яғни преображенск полкы және ә, семенов деген полктер құрылды әрине бұл кітаптың просто мысалы сондықтан да балалар яғни көп деген полктер болды бірақ 1687 жылы біздің мектеп бағдарламамыз бойынша олардың құрған полктары сонда преображенк полкі және қандай семенов полк еді сонда бірінші петр мемлекетте әскерді нығайту үшін көбінесе батыс Европаның несіне тәжірибесіне өте қатты көңіл бөлді десек болады ал үшінші реформасы ресейде бірінші рет әскери заңнама немесе акті деп атса актісі немесе актілері деп те атасақ болады сонда үшінші ресейде бірінші әскери бірінші әскери бірінші рет әскери заңнама актілерін шығарды қандай ол әскери жарғы және балалар теңіз жарғысы деген яғни заңды түрде бұл нәрсені заңды түрде бекітті балалар міне осылайша біз бірінші Петрдың бірінші реформаларын бастап отырмық бірінші петрда үш реформа бар міне біріншісі тұрақты армия құрып отыр тұрақты армияны яғни тұрақты түрде өмір бойына қызмет ететін қылып тағайындады оларды екінші мысалы келтірдік 1687 алты жүз сексен жетінші жылы преображенск полкі құрылды дедік немесе семенов полктері құрылды дедік ал ресейде бірінші рет әскери заңнама актілерін еуропа елдерінен ала отырып ресейде екі заң енгізді яғни әскери жарғы заңнамасы және теңіз жарғы заңнамасы міне осылайша біз бірінші Петрдың балалар балтық теңізіне шығуына байланысты мен бірінші экраннан ә, видеоны көрсетейін яғни 3D экранда балалар мен видео дайындаған едім балтық теңізіне қалай шығу керек балтық теңізі қай жерде ал балалар мен сіздерге бірінші петр яғни ресейді империяға айналдыру үшін не жасау керек дедім балтық теңізіне шығу керек еді дедім міне яғни біз мына жерде нені көріп тұрық экранда көкпен белгіленген ресейдің картасы екенін көріп тұр яғни получается балалар мынау ресейдің империялысы. енді бұл енді жаңағы империя дәуіріне жеткен кезеңі бірақ біз қарайтын болсақ жаңағы айтып жатқан балтық теңізіне қарай бірінші петр яғни ресейді шығармайтын болса ресей батыс еуропа елдерінен вот мына мемлекеттерден батыс европа мысалы франция немесе там германия сияқты англия сияқты елдерден артта қалғанын жақсы түсінді сондықтан да осы елдермен мына теңіз арқылы санкт петербург қаласын салу арқылы яғни еуропа елдеріне байланысты дамыту керек болды сонда получается балалар бірінші ә, петрдің саясаты бүкіл реформасы жасаған бүкіл реформасы почти что біз неге жұмсалды деп айтуға болады ә, бүкіл реформасы оның балтық теңізіне шығу керек болды ал енді осы балтық теңізіне шығу үшін оған швеция деген ел кедергі жасады сондықтан да бірінші петр осы балтық теңізіне дейін жақындау үшін өзінің тұрақты армиясы арқылы өзінің жасаған реформаласы, реформалар арқылы балалар ол не істеді санкт петербург қаласын сала алды яғни yani, осы швецияны 1721 жеті жылы жеңгеннен кейін солтүстік соғыста 1700 жеті жүз мың солтүстік соғыста оны жеңгеннен кейін бірінші петрді бүкіл еуропа елдері бұл уақытқа дейін ескі феодалдық тәртіпте өмір сүріп жатқан бұл ресейді империя ретінде мойындады яғни бірінші петрдың өзіне 1721-шылы жүз жеңгеннен кейін ұлы император атағын берді міне бүгінгі сабағымыздың ең өзекті мәселелері осы балалар яғни бірінші петрдың сыртқы саясатында жасап отырған реформасы ол бүкіл еуропа елдерімен ресейді байланыстыру болды неге оны бірінші петр ол жақпен байланысуды таңдап отрғаны түсінікті себебі ресей артта қалғандықтан даму үшін оған Европа елдерімен халқын білімін пайдалану керек болды саудасын жасау керек болды міне осы реформаларға байланысты балалар біз ары қарай слайдымызды жалғастырып түсіндірейін мен сонда сонда балалар сіздерге түсінікті болар бірінші петрдың ең өзекті мәселесі балтық теңізіне шығу керек болды ал балтық теңізіне шығу үшін ол бүкіл реформаларын жасады жаңағы айтып жатқан әскери реформасы жаңағы біздің алдағы айтатын тақырыптарымыздағы ә, реформалар міне осының барлығын ә, яғни бірінші петрдің жасаудағы сәрекеті балтық теңізіне шығу міне мынау көк картада тұрған бұл ресейдің жаулап алған кездегі үлкен территориясы еді міне осылайша сегізінші сыныптың 17-18 он ғасырлардағы жаңа замандағы бірінші ширегіндегі ситуациясы осындай еді ал балалар арғырай жалғастырайық сонда яғни бірінші петрдің реформасының бүкіл бағыты балтық теңізіне шығуға арналды негізі сонда иә балалар түсіндік деп ойлаймын ал енді екінші реформасы ретінде біз нені ала аламыз реформасы бірақ мен сіздерге айттым мектеп бағдарламасы бойынша иә салық реформасы бір екі деген нәрсе жоқ ал енді салық реформасына келетін болсақ салық реформасына жасалынған реформалар ішіндегі яғни жанама төлем кәсіпшілік алым және мемлекеттік монополия деген нәрсе болды бұл жанама төлем дегеніміз мемлекеттік бюджеттегілердің қырық пайызын салыққа алды мысалы дамыған елдерде қазіргі таңда мысалы кез келген адамзаттар адамзат баласы жұмыс жасағанына байланысты белгілі бір зарплатасының белгілі бір бөлігін мемлекеттік бюджетке салық ретінде төлейді алыр. балалар вот дәл сол сияқты жанама төлеммен де мемлекеттің нарығын ә, қазынасын байыта түсті петр ал енді неге осындай салықты салуға петр мәжбүр болды потому что балалар яғни ә, үздіксіз шығындар мемлекетті басқаруда әскердің тұрақты әскердің ә, тұруы үшін яғни осы әскерлердің бәрін белгілі түрде асырау үшін оған өте көп ақша қажет етті сондықтан да бірінші петрдің салық реформасын жасамасқа болмады деп айтуға болады ал енді екінші ә, жаңағы салық реформасын айтатын болсақ ол кәсіпшілік алым кәсіпшілік деген мысалы мемлекеттік бюджетте мен мүмкін бірақ мен дирменші болуым мүмкін немесе моншам болуы мүмкін немесе бір магазинші болуы мүмкін и бізде мемлекетке сол пайдамыздан белгілі бір салықты төлеуіміз керек болды немесе үшінші мемлекеттік монополия деген нәрселер болды яғни yani, барлығына керек тауарлар ол мысал айтатын болсақ тұз темекі май осыны өндірушілерден де петр мемлекетке салық жинады сонда кез келген мемлекеттегі түскен салықты бірінші петр флот құруға мектептер ашуға әскерді жабдықтауға ресейді империяға айналдыруға жұмсады ал енді балалар ә, комментарий қосылы тұр Ө, осы мен қазір сіздерге петрді бастағалы ә, бір қатты бір өзекті мәселе түсіндірмедім бірақ соған байланысты кішігірім ә, ә, сұрақтар талқылап көрейік балалар ал бірінші сұрағымыз 17 жетінші ғасырдың екінші жартысында романовтар әулеті қабылдаған құжат иә бұл құжатты ә, подсказка беруге болады 1653-ші жылы деп жаңа айтқан болатынмын яғни мемлекеттің ішкі және сыртқы нарығын қалыптастыру үшін романовтар әулеті осындай не қабылдап еді құжат қабылдаған иә ответке жаза аламыз ба ә, нұр асыл деген жігіт с дейді дұрыс айтады яғни жарғылық ә, кедендік грамотаны қабылдаған еді ал енді тағы да ә, екінші сұрағым балалар комментарийді оқимын он жетінші ғасырдың аяғы мен он сегізінші ғасырдың басында ресейді халықаралық қатынаста толыққанды қатысушысына айналдырған Ресей, Ресей, ресейді империяға айналдыруға барынша тырысқан билеуші әрине молодцы бәрі жақсы қатысып отыр екен яғни ответ бірінші петр келесі үшінші сұрағым 18 сегізінші ғасырдың алғашқы бөлігінде ресейде тұрақты армия құрылды әрине тұрақты армияны да құрған ол бірінші петр ал комментарийге жазып көрейікші не үшін ресейге тұрақты армияны бірінші петрға құру керек болды оқийыншы мен интересно яғни не үшін ресей ә, бірінші петр тұрақты армия құру керек болды себеп, не неліктен иә а деген уже біз шештік балалар яғни себебін түсініп отырық па мәселе дұрыс айтады мына жақта ә, яғни балтық теңізіне шығу үшін ал енді балтық теңізіне осындай ресейдің ә, балтық теңізіне шығуына себеп болған ол не нәрсе Ә, яғни ресей европа елдеріне қарағанда өте артта қалып бара жатты иә балалар мәселе ә, жаңа заманға сәйкес жаңа замандағы кәсіпкерлерге сәйкес ресей өзінің капиталистік жолында дамыту мақсатын алға қойды иә бірінші петр молодец яғни түсініп жатыр екен сабақты келесі 1687 жылы ресейде құрылған бірінші петрдің польктері яғни бұл сұрақ бізге сегіз жауаптық ұбт да болған иә бұның екі жауабы дұрыс мына жерде иә қалай дейсіздер мадина нұртаева дейді соңғы жазған д е дейді мына жақта кәні д және е дұрыс айтады яғни ответ балалар д және е жауабы семенов және преображенск полкі құрылған еді молодцы ары қарай ә, реформамды түсіндіруді бірінші Петрдың жасаған іс әрекеттерін түсіруімді жалғастырамын әр реформадан кейін осындай ұбт сұрақтарын немесе ұбт да келу мүмкін ау деген бойынша құрастырған сұрақтарымды қойып отырам. сондықтан қатысайық ары қарай кеттік бірінші петр дәуірінің маңызды заңнамалық актісі и заңнамасы акт деген енді құжат өте маңызды сонда ә, ответ не болады мына жерде заңнама актісіне келетін болсақ аха аха яғни мен әлі ә, комментарийдан ешқандай жауап оқып жатқан жоқпын нұрасыл айтады с ф аш дейді аш ә, енді нұрасыл дұрыс емес себебі ол салық қой ал мына жерде бірінші петр дәуірінің маңызды әскери саласындағы заңнама актісін сұрады бұл жердегі заңнама актісін яғни жауап беріп жатқан оқы с және ф дейді мына жақтағы ә, тест орталығының ютуб каналындағы оқушылар с дейді. яғни сф с және ф дұрыс айтады яғни бұл жерде сонда бірінші петр дәуірінің маңызды ол ә, әскери жарғы және теңіз жарғысы сет. жақсы ары кеттік тағы бір реформа үшінші реформамыз бұл яғни мына жерге жазам. үшінші реформа үшінші реформа қалай деп аталады орталықтан басқару саласында реформа иә бірінші петр осында үлкен жерді басқару үшін жері деген өте үлкен оны басқару үшін белгілі бір системаны қажет етті мықты орталықтандырылған аппаратты қажет етті сондықтан да бірінші петр всегда ә, ескі тәртіпте өмір сүріп жатқан ресейді жаңартуға ә, бүкіл нәрсені жаңартуға күш салып отырды соған байланысты кезінде ана, 4 төртінші иван грозный немесе там сол баяғыдан қалған орта ғасырлардан қалған мынау қалай айтсақ болады боярлар думасын жойып 1699 жыл 200-ден жылы астам өмір сүріп келетқан баярлар думасын жойып міне баярлар думасын жойды оның орнына 1711 жыл 2-ші наурызда ең жоғарғы мемлекеттік орган балалар сенатты бекітті сондықтан да бірінші петрдің кезіндегі ең жоғарғы орган ол сенат болды енді сенат дегенді біз қалай түсіндірсек болады бір еуропа елдеріндегі парламент деген сияқты яғни діни әртүрлі саславия өкілдері бар жиналыс деп айтуымызға болады балалар просто яғни жаңаша құрылды бұл сенаттың ерекшелігі бар мысалы баяғыда баярлар думасы қанша орыс патшасына дұрыс бағынбаса да бұл байлар А бірақ петр өзінің абсолюттік монархиясын жақсы енгізе отырып не істеді сенатты өзіне бағындыра алды сенат тек қана патшаның алдында ғана не істеді өзінің отчетын ғана тапсырды басқа ешкімге ол бағынған жоқ сондықтан да петр өзіне жеке дара барлық үйімдарды бағындыруға тырысты себебі сенатты басқа бір әкімшілік ұйымдарға бағындыратын болса ол петрға деген бағынуы әлсіз болып ортада балалар не ойнайтын еді әртүрлі мысалы жемқорлық іс әрекеттері ойнауы мүмкін еді деген сияқты сонда балалар сенат ә, ең жоғарғы орган яғни ол ә, қандай қызметтерге ие болды ол заң шығарушы орган болды мысал айтатын болсақ заң шығарушы орган заң шығарушы орган сот қызметінде атқаралды. яғни сот қызметін атқаралды. сот қызметін атқаралды заң шығарушы және сот қызметін атқара алды билік болды оларда билік болды ал енді көріп отырық, міне балалар сонда сенаттың мақсаты тек қана петрдің алдында ғана ә, жаңағы не істеді отчет берді а басқа ешкімге бағынған жоқ ал енді тыңшылық институт енгізді дейді бірінші петр тыңшылық институт деген әр әр жерлерде яғни әр әр жерлерде пайда болды міндеттері қылмыстарды ашыру мына жасырын құх, жасырын қадағалау жүргізу мәселелерін қарады мысал айтатын болсақ ә, жаңағы фсб немесе цру деген сияқты бір әртүрлі мемлекеттерден де әртүрлі айтылады ғой КМБ деген сияқты вот сондай белгілі бір ұйымдар деп айтуға болатын шығар сонда тыңшылық институттың мақсаты әртүрлі жерде мемлекеттік мемлекетке қастандық ұйымдастырып жатқандардың қылмысын алдын алу болды яғни yani, террористік ұйымдармен жұмыс жасау деген сияқты ал енді ә, жалпы осы жерде ә, тағы бір өзекті мәселе бар жалпы 1717 және 1718 жылы оказывается ә, мемлекетте басқарудың приказдар деген жүйесі болған ә, бүкіл нәрсені ә, приказдар арқылы басқарып отыратын болған бірақ 1717-1718 жылы приказдар жүйесін коллегия деген 11 коллегия жаңадан 11 коллегиялық ә, не құрылған басқару құрылған мысалы сыртқы істер коллегиясы теңіз коллегиясы әскери коллегия яғни былайша айтқан кезде бір министрліктер құрды сонда жалпы біз бұл жерде бір ғана сөз айта аламыз қандай сөз яғни бірінші петрдің кезінде орталықтан басқандыру ә, орталықтан басқа, басқару системасындағы ең жоғарғы органдар мемлекетте ол сенат және ол коллегия болды ең жоғарғы органдар басқалардың бәрі олардан төмен тұрды деп айтуымызға болады балалар ал мың жеті жүз ел сегіз губернияға бөлді енді осы жерді қалай түсіндірсем болады қазір мынау діни коллега және сеноттыон діни реформада түсіндіретін боламын енді міне жалпы мемлекеттің ең жоғарғы органы губерния болды типа облыс орталығы деген сияқты губерниядан кейінгі мемлекеттің басқару системасы ол провинция болды провинциядан кейін дистриктер және одан кейін не тұрды уездер значит яғни нені байқауға болады жоғарыдан төменге қарай аудан ауыл қалаға бөліну системасын көріп отыр сондықтан да бұны да сұрайды яғни бірінші петрдің кезіндегі орталықтан басқардыру реформасы байланысты яғни қалай басқарылды қазір ол сұрақтарды көрсететін боламын соған байланысты енді біз айтып жатырмық қой мына жерде губерния деп значит біз, бізде ұбт дан сұрай алады мың жеті жүз сегізінші жылы елде сегіз губерния болды қандай губерниялар болды бірінші губерния бір мәскеу ә, жаттап отырайық балалар ұмытып қалмау үшін екі петербург екі петербург үшінші ә, яғни бірінші мәскеу екінші петербург үшінші қандай ә, киев киев төртінші қазан қазан бұл жазып жатқандардың бәрі губерниялардың аты балалар ұмытпаймыз бесінші сібір губерниясы алтыншы смолинск губерниясы смолинск жетінші архи архиголо город губерниясы сонда Ө, мәскеу жазылды яғни жетеу болды бізге сегіз керек иә яғни сегізінші азов губерниясы міне нәжерге жерге жаздым балалар сонда балалар мынаны біз жатқа білуіміз керек сонда ресейде сегіз губерния болды сегіз губерниясының спискісі балалар тұр яғни бұл сұрақ сізге никак бір жауаптық балда емес екі жауаптық балда келеді ал енді мына жерде айтып жатыр тарихи деректер бойынша негізі мына жерде сәл техникалық ошибка кетіп қалды да жылы провинциялар саны ресейде елуге жетті бұны да сұрайды балалар мысал ретінде бірақ елу провинцияның атын сұрамайды әрине бірақ ресейде 1719 жылы сонда қаншаға жуық провинция болды елуге жуық провинция болды ал міне осылайша біз шаруашылық реформаны түсіндірдім шаруашылық реформа бойынша қортынды сөзім ең жоғарғы органдар құрылды ол ең жоғарғы органдар жаңағы айтқанымыз бойынша сенат және коллегия болды тыңшылық институт губернияларға бөлді провинцияларға бөлді деген сияқты иә балалар ал енді осыған байланысты бі бір үш ұбт сұрағын экранға қарайық міне бірінші бірінші петр дәуірінің маңызды заңнама актысын біз жаңа шешкен болатын болатынбыз ал енді кеттік 1711 жылы ресейде құрылған жоғарғы мемлекеттік үйім дейді иә балалар аха а дейді яғни дұрыс айтады сенат өйткені ескі баяғы орта ғасырлардан қалып кеткен нені жойды яғни ә, баярлық думаны жойып оның орнына сенат құрған еді дұрыс келесі бірінші петрдің басқару және үкімет органдарын реформалау нәтижесінде құрылғандар ең жоғарғы системада құрылғандар бұл жердегі бірінші петрдің басқару үкімет ә, жаңағы органдарының ең жоғарғы системасы иә а және в дейді молодец яғни бәрі түсінікті болса балалар түсінікті болып атқан жазып қойсаңыздар ал ағайын мына кішкене бізге түсініксіздеу жетіп қалды деген нәрселер болса оны да комментарийға жазыңыздар өйткені біз өзімізді дұрыстай отырып түсіндіретін боламыз молодцы яғни жақсы жауап беріп жатыр келесі сұрағым аа мың жеті жүз он ресейде бая, баяғы басқару приказдар жүйесін жойды да оның орнына не құрды жаңа мен солай түсіндірдім ғой аха не құрды сұрақ б дейді нұрасыл дұрыс айтады яғни коллегия құрыл. 11, 11 жаңа коллегия пайда болды деп түсіндірген болатын иә міне осылайша бірінші петр действительно нені жасай алды яғни мемлекеттің орталық басқару системасын нығайта су арқылы ресейді күшейте түсті күшейген ресей скоро яғни балтық теңізіне шығу үшін швециямен соғысуға дайын еді деп айтуға болады келесі бірінші петр кезінде ресей әкімшілік басқару құрылымының бөліктері дейді жаңа ресейдің басқару системасы мына жерде үш жауап тұр балалар қалай ойлайсыздар не болады ответ мен сіздердің ә, нелеріңізді көріп отырмын яғни нелеріңізді комментарийлеріңізді а в с дейді дұрыс айтады яғни губерния провинция және не уезд иә yeah? келесі келесі <coughs> мың жеті ресейдегі губерниялар саны қаншаға жетті дейді губерниялар саны аха в дейді в дейді дұрыс айтады яғни ресейдегі губерниялар саны елуге жеткен еді келесі 1708 жеті ресейде қандай губерниялар пайда болды мен жаңа жаздым жатқа білуіміз керек дедік иә қандай ә, губерниялар болды тек қана ә, бірақ ответ емес қой авд дейді дұрыс айтады а жоқ авд емес қой бұл жерде яғни ресейден құрылған губерния ол мәскеу петербург және семенов ол әскери полк қой сонда получается мына жерде архангело город бар иә сонда балалар ресейде құрылған губерниялар ол мына жерде а в және е болады иә келесі а в е дұрыс яғни қарақат асылбек дұрыс жауап берген екен мен байқамай қалыппын ары қарай кеттік ал енді келесі бұл нешінші реформамыз бірінші петрдің төртінші реформасы ал енді төртінші реформасына кеттік тезірек реформаны бітірмесек қазір біраз нәрсе үлгермей қалатын сияқтымыз шіркеу реформасына байланысты бірінші петрда екі өзекті мәселе бар яғни бізде ұбтда екі өзекті мәселені сұрайды бірінші мәселе 1721 жеті жүз жиырма бірінші жылы бірінші петр бірінші шіркеуді өзіне бағындыру үшін шіркеуді өзіне бағындыру үшін өзіне бағындыру үшін шіркеуді бағындыру үшін діни регламентті діни регламентті діни регламентті бекітті енді діни регламент деген не яғни оны біз бұл жерде екі нәрсені өте қатты білуіміз керек екі нәрсеміз ол 1721 жеті жүз іске асқан нәрсе және діни регламент өйткені бірінші петрды бәрібір шіркеудің қазына байлығы алаңдатпай қоймады себебі бірінші Петрдың шіркеуге түсіп жатқан салықты мемлекеттің флот құруына әскердің киім жабдығына немесе мектептерді ашуға пайдаланғысы келді сондықтан да шіркеудің просто мемлекеттің бір бөлшегі ретінде қалдыру үшін оны өзіне бағындыру үшін жарлық шығарды яғни жарлығы діни регламент діни регламент бойынша яғни шіркеудің бүкіл қазына байлығы яғни не жаңаы қалай айтсақ болады ірі әр ірі кәсіпкерлердің бір жаңағы салық төлеп бір құдай алдындағы жаңағы жасайтын зекеті дейміз ба яни сондай нәрселерді өткізген ақшаны мемлекеттің қазынасын алды өйткені ол кездегі шіркеу өте қазынаға бай еді деп түсіндіреді бізге кітап сонда енді бірінші діни регламентті түсіндік енді шіркеуді абсолютті түрде басқару үшін яғни yani, мемлекеттің өзі орталықтан басқанды басқару үшін 1721 жеті жылы бірінші петр бірінші петр ә, бірінші петр мың жеті -ші жылы шіркеуді шіркеуді басқаратын басқаратын шіркеуді басқаратын ұм, яғни 1721 жеті жиырма бірінші жылы бірінші петр шіркеуді басқаратын діни коллегия діни коллегия діни коллегия немесе оның екінші атын жақшаның ішіне жазамыз қасиетті синод құрды қасиетті нені құрды синод құрды міне балалар сонда шіркеуге байланысты осы бір екі өзекті мәселені алуыма тура келді себебі оған байланысты қазір мен ұбт сұрақтарымен байланыстыратын боламын сонда балалар былайша айтқан кезде бірінші петр қорытынды сөз төртінші реформамызда шіркеуді мемлекетке бағындырды ал енді балалар ә, осы шіркеу реформасына байланысты жалпы ұбтда екі ғана сұрақ бар енді ол соқырға таяқ ұстатқандай айттық міне қарайық бірінші сонда бірінші петрдің шіркеуді толықтай мемлекетке бағындырған діни регламентті бекіткен жылы яғни не <coughs> болады nee, ол ә, қалай болады ответ мына жерде е дейді дұрыс өйткені мынау мың жылы екінші сұрағым ә, екінші сұрағым бірінші петр шіркеуді басқарудың жоғарғы органы діни коллегияны қасиетті сенотты құрды тоже қай жылы болады яғни yani, е болады иә мың кеттік ары районда, онда келесі петрдің Ә, ресейді империяға айналдыру мақсатындағы реформаларын жалғастырайық келесі реформамыз бұл нешінші реформамыз болады біздің бұл шадаспасам ә, төртінші реформа иә өйткені шіркеу реформасын біз неше деп алдық бес дейді назым хорошо бес деп алайық өйткені шіркеу реформасы төрт дұрыс бесінші реформа енді шаруашылық экономика саласында реформа шаруашылық экономика деген яғни мемлекеттің шаруашылығы және экономикасы саласында қандай реформа жасады міне ол ә, бірінші петрдің тұсында айтылады мануфактура өте жақсы дамыды мануфактуралар бірінші петр мемлекет басқарған кезде тарихи деректер бойынша отыздан аса ғана мануфактура бас бар болса ә, ол жүзден асқандығы айтылады мануфактура деген не енді мануфактура деген кәдімгі мысалы бір магазинді айтуға болады үлкен магазин ол жерге жалдамалы жұмысшы барып жұмыс істесе оның хозяины оған белгілі бір түрде яғни yani, белгілі бір зарплатасын берсе ол мануфактура бола салады яғни yani, мануфактура болу үшін жалдамалы жұмысшы немесе белгілі бір кәсіпкердің жұмыс жасауы өнеркәсіптің дамуы фабриканың ашылуы осын біз мануфактура дей аламыз иә ондай мануфактура болған жерде әрине экономика дамиды сонда балалар ең алғашқы бірінші ә, петрдің кезіндегі мануфактура ол тоқыма және металлургия саласына өте жақсы көңіл бөлді Тоқма және ә, металлургия саласын не үшін ә, не үшін осы салаға петр өте қатты көңіл бөлді потому что әскерді ұстау үшін оның үстіне киім кешек керек жабдық керек төсек керек деген сияқты төсек орны деген сияқты ал металлургия кеме жасауға немесе мемлекеттің жаңағы оружиясын белгілі бір ә, кеменің бұйымдарын жасау үшін металлургия саласында дамытты және де тоқыма металлургия өнеркәсібімен қатар бұл жерде бір нәрсені айырып түсінуіміз керек яғни yani, өндірістің жаңа металлургия салалары мына айтылып тұрған өндірістің жаңа салалары дегеніміз яғни мануфактураның жаңа салалары деп түсінсек болады яғни yani, ол кеме жасау жібек ә, иіру шыны және фарфорстері, істері қағаз шығару мануфактурасы да жақсы дамыды деп айтуымызға болады және yani де 1722 жеті жылы қалаларда қолөнер цехтарын құрды техникалық мәдениет егістіктері зығыр темекі деген сияқты жүзім сияқты өсімдіктерді жаңағы ә, не дейді көкөністерді өсірді жылқы шаруашылығы дамыды өйткені ә, жылқы шаруашылығы не үшін керек енді ол кезде қатты бір машина жоқ иә ойлап табылған сондықтан атты әскерге жылқы шаруашылығы өте қажет болды енді 1724 жеті жылы осы шаруашылық экономикалық салада кедендік тариф деген салық енгізді кедендік тариф салығын енгізді кедендік тариф салығын енгізді енді кедендік тариф салығын түсіндірсем салығын енгізді ә, ә, яғни кедендік тариф салығын ә, дегеніміз яғни бірінші петр шаруашылық саласында мысал айтатын болсақ менің европа елінен мына көйлекті алып кигеннен көрі. ол көйлекті киетін адамдар бар шығар бірақ бұл киім ресейге кірем дегенше салық көп болғандықтан ол нереально қымбат болып тиеді маған сондықтан да бірінші петр сырттан келетін тауарларға қарағанда ол отандық өнімді дамытуға барынша не жасады жағдай жасады сондықтан да сырттан келетін та, заттарға барынша кеден салығын жоғарылатуға тырысты деп түсінуге болады сонда балалар яғни кедендік тариф бойынша яғни ә, ресейде қандай тауарларға халықтың сұранысы көп болды сол заттарды көп өндіруге бірінші петрдің өзі көңіл бөлді оған тағы да бір дәлелім бар мысалы 1715 жылы бірінші петр мынандай жарлық шығарған бұл бірақ енді 2016 мың он алтыншы жылы кітаптың ішінен оқымадым бұл сөзді бұны 2012 жылғы сегізінші ә, сыныптан оқыдым яғни 1715 жылы бірінші петр барлық губернияларға мынандай тапсырма береді барлық губернияларына барлық губернияларына губернияларына мынандай тапсырма береді зығыр Өтер сора егілсін деген оказывается яғни ә, ресейде зығыр мен сораға тапшылық бар екен вот осы тапшылықты жою үшін петр зығыр жаңағы бір көкөніс түрі ғой өсімдік майы ма соны зығыр мен сораға не басқа елге біз тәуелді болмайық деп барлық губернияларға осыны екізген деген сияқты бұл да әрине бесінші мәселеміз ретінде шаруашылық экономикалық реформамыз еді сонда осыған байланысты давайте балалар сұрақтар талқылап көрейік мысалы мынау жаңа ғана айттым 1715 жеті үкімет жарлығы бойынша ресейде осы егістік көлем ұлғайтылу керек болды мына дақылдарға потому что бұл дақылдар ресейде жетпей жатты сонда бұл қандай дақылдар аха а және в дейді а және ф дейді а ф деген көп болып жатыр значит осы дұрыс болып жатыр яғни зағар и сора молодец келесі сұрағым 18 сегізінші ғасырда ресейде пайда болған өндірістің жаңа салалары балалар мен сіздерге бұны айырып түсінуіміз керек дедім жаңа өйткені өндірістің мануфактураның ең ескілері ол тоқыма және өнеркәсіп металлургия болды иә значит мына жерде жаңа саласын сұрап жатыр сондықтан бұл жерде біз шадаспауымыз керек кәні көрейік кеме жасау дейді және жібек иіру дейді және фарфор істері дейді яғни армии дейді вот осы жақсы жауап берді аружан хакимова өзім оқушым тоже дұрыс солай жауап берді все молодцы яғни а в және с ал енді ары кеттік онда ә, бұл біздің сославиялық реформамыз бұл алтыншы реформа деп түсіндірейік бірақ мен ескертіп айтам, реформаның бұл кітаптағы заңдылығында алтыншы реформа деген сөз жоқ ал енді сославиялық реформаға да байланысты екі ғана өзекті мәселені айтамын мына үш өзекті мәселе бар то есть балалар сославия дегеніміз қоғамдағы адамдар иә қазіргі айтқан кезде қоғам үш топқа бөлінеді деп айтады ғой жоғарғы тап орта тап төменгі тап деп айтса ә, жаңа заманда немесе орта ғасырлар дүние тарихында оны бізде сославия деп атаған екен енді қарайық бірінші реформа бірінші петр көбінесе ә, сославиялық реформаға байланысты дворяндарға байларға арнап шығарған реформаны сондықтан 1714 жылы бірінші петр бірінші петр мынандай жарлық шығарады ә, мұрагерлік туралы жарлықты бекітеді мұрагерлік туралы жарлықты бекітеді мұрагерлік туралы нені бекітеді жарлықты бекітеді Мұрагерлік жарлық 1714 жеті бірінші петр мұрагерлік туралы жарлықты бекітудегі мақсаты не мақсаты ә, мысалы мен дворянмын менің өте көп жерім болды бірақ мен ә, қайтыс болғаннан кейін менің балам ол дүниеге ие болу мәселесін қарастырып берді әрине бұл дворяндарға жақсы болды өйткені дворяндардың бұл мүлкіне мемлекет қол болды яғни yani, ұрпақтан ұрпаққа берілу мәселесін қарастырып берді сондықтан да бірінші петрдің кезінде негізінен көп реформа дворяндардың ықпалына қарай жасалынған болатын қарапайым халықты енді ә, кітапта ондай мәселе жоқ бірақ қатты қарастырмаған екінші мәселе мың жеті жүз жиырма екінші жылы мың жеті жүз жиырма жылы бірінші петр дворяндарға байланысты тағы да бір реформа шығарды енді олар өйткені мың жеті жүз жиырма екінші жылы бірінші петр дворяндарға байланысты мынандай реформа шығарды рангілер деген рангілер немесе қазақшасы дәрежелер даже даже балалар бірінші петр сонда рангілер туралы немесе дәрежелер туралы реформаны бекітудегі мақсаты не ол даже нені дворяндарды яғни сославияларды Ә, дәрежеге бөлу мәселесін яғни дәреже дегеніміз 14 төрт дәрежеде тұрды мысалы біз ә, мысалы мен мұғалім болсам иә біз мем мемлекетте біз категория аралы, алар едік иә балалар мысалы бірінші категориялы мұғалім немесе дәрігерлерде солай бөлінеді ғой ә, жаңағы ә, үшінші категория екінші категория деген сияқты яғни ә, сославиядағы дворяндарды да осылай олардың беделіне қарай 14 дәреже бойынша не істеді Ә, мемлекеттік қызметте жұмыс жасаған уақытына байланысты көтеріп отырды оны рангі деп атайды неге ол рангілер туралы немесе мұрагерлік туралы реформа маған қатты керек болды түсіндіруге қазір алда сіздерде дағы сұрақтан көрсететін боламын үшінші мәселе енді байларды біз дворяндар деп атап отырық осы дворяндардың ә, жағдайын көтермелей бергендіктен дворяндарға бірінші петр шарт қойды мемлекетте өмір бойына қызмет етесіңдер деп сонда олардың қатты өздеріне ауыр келген жері осы жер болды дворяндардың оларды өмір бойына не істеді мемлекетте мемлекетте қызмет етуге міндеттеді қызмет етуге міндеттеді міне әрине бірінші петрдің реформасы негізі біз жақсы жақтарын ғана түсіндіріп жатырқ бірақ по идее бәрі жақсы болған жоқ балалар қиыншылықтары өте көп болғандығы айтылады ал енді тест ә, бастайық бірінші петр мұрагерлік туралы жарғыны енгізді дейді иә яғни балалардың қалай қатысып жатқанын енді мен комментарийға қарап сабақты солай бір қатты бір нәрсе біліп кете алмаймыз әрине бірақ енді барынша үйретуге ә, тырысып жатырық иә сонда мына жердегі ответте бірінші петр мұрагерлік туралы жарлықты енгізді қай жылы ответ с дейді өзім даже ұмытып қалдым сіздерге қарап біліп жатырмын иә сонда 1714 жеті жылы келесі ресейде ранглер туралы табель жаңағы дәрежелер туралы табель иә не дейсіздер аха ар ми деген өте активно қатысып отыр всегда байқап отырмын аха яғни 1722 жеті жылы молодец тест орталығының YouTube каналында «Йоу» деген тоже жақсы қатысып отыр енді есімін жазып келесі ал енді мына сұрақ сәл ө, ойланатын сұрақ давайте сәл парақ алыңыздар может сәл ойланамыз ал қатты шеше алмай жатсақ онда ө, мен кірсем. қалай ойлайсыздар діни регламент ө, осындай баланың логикасын дамыту мақсатында осындай сұрақтар келді болтыр. бірінші петрдің реформалары яғни діни регламент қашан бекітті ранглер туралы табель преображенск полько баярлар думасын елді сегіз губернияға бөлді қалай ойлайсыздар ответ не болады с дейді ақбота тастан адема а дейді әйгерім а, тұрдыбаева 1720. давайте онда бірге шешіп көрейік Бұлай шешейік иә бұны менде бір қатты жаттап алмаған бұл сұрақты мысалы діни регламент қай жылы 1721. Ранга 1722. Ә, Преображенск 1687 жылы. Баярлар думасын жойды 1699-да, ал елді 8 губернияға бөлді 1708-де. Ал енді сіздердің қортынды жауаптарыңыз керек. Ответ дайын тұр. 3, үштен кейін уже бізде екі ақ ответ қалды иә в ны сызып тастаймыз өйткені гарантия біріншісі үштен басталады ғой мың алты жүз сексен ал енді үштен кейін бір ма или төрт па деген мәселені қарастыру үшін біз бірге қарасақ жиырма бір төртке қарасақ иә сонда значит ответ а екен ғой молодцы бәрі а деп жатыр яғни ә, жауап а иә сіздерге пайдамды тигізгеніме қуаныштымын ары қарай тез тез жалғастырайын себебі менде уақыт азайып бара жатыр бірақ негізінен біз бүгін ресей тарихын үлгермей қалайын деп жатырық бір сағатта конечно бұл какой то әшейін балалар он жеті он сегізінші ғасырдағы ресей жалпы ресейге байланысты ұбтда сұрақтар өте көп келесі мәдениет және тұрмыс саласына реформа бұл біздің реформамыздың жетінші саласы деп айталынады ал енді бірінші мәдениет деп тұр және тұрмыс мәдениет пен тұрмысқа байланысты бірінші петр түсінді енді ол и так та түсінді ғой е, ресейді Ә, европа елдері сияқты мықты қылу үшін не істеу керек оқыту керек білім беру керек мектеп ашу керек ә, шетелге баланы оқуға жіберу керек ол келіп ресейді көркейту керек деген сияқты бүкіл мәселелер алдында тұрды сондықтан да ол 1701 жеті жылы сухарев мұнарасында яғни ресейде сухарев мұнарасында сухарев мұнарасында мұнарасында яғни сухарев мұнарасында мектеп ашты мектеп математика мектебін ашты по идее балалар кешіріңіздер яғни yani, математика мектебін ашты сонда балалар мың жеті жүз бірінші жылы мұнарасында математика мектебін ұйымдастырды бірінші петр бірақ мың жеті жылы осы математика оқулығына не керек болды кітап керек болды сондықтан мың жеті жылы балалар арифметика арифметика оқулығын бастырды оқулығын бастырды сонда балалар мың ә, жеті жылы яғни ә, арифметика оқулығын бастыру ол мың жеті жылы сухарев мұнарасында ә, мектепке қажет болды ал енді бұл жердегі түсіну керек мынандай бір кішігірім лайфхак бар менде мың жеті жүз үшінші жылы жалпы бірінші петрдің жасаған үш іс әрекеті бар сондықтан бізге оны ұбт да солай сұрай алады балалар мың жеті жүз үшінші жылы бірінші Петрдің қандай іс бар Ә, бірінші осы арифметика оқулығын ашты дедік иә одан кейін мына ведомост деген газет тұр міне мына жерде бұл газет осы ең алғаш ресейде ведомост деген газетте мың 1703 жылы шыға бастаған міне біз балалар осылайша дүние тарихын оқу арқылы ресейдің мың жеті жылы не іс әрекет жасап жатқанын көріп отыр. иә біз өзіміздің тарихымызды оқи отырып қазақстан тарихы мен дүние тарихын салыстырған кезде яғни біз өзіміздің өмірімізді не істей аламыз сараптай аламыз иә балалар сонда үшінші лайфхак не еді сонда біріншісі арифметика мектебін ашты екіншісі мың жеті үшінші жылы яғни ә, ведомств газетін шығарса және мың жеті жылы тағы да бір жасаған реформасы бар санкт петербург деген қаланы салды интернетте ә, санкт петербург қаласы десеңіздер шығады яғни сонда мың жеті жылы ресей швецияны уже жеңіп почти балтық теңізінің жағасына келіп өзінің санкт петербург қаласын іргесін қалып, Европа елдеріне кемесін жүргізуді бастады десек болады осылайша ресейдің мың 17... енді әлі ол мәселе, 1703 жылы просто енді газетімен қосымша айтып кетіп жатқаным ғой сонда балалар 1703 жылы түсінікті деп ойлайым, арифметика оқылуын бастырды ведомыз газетін шығарды санкт петербург қаласын салды бұны просто лайфқақ ретінде түсіріп кеттім хорошо 1708. алғашқы оқулықтар жазыла бастады ресейде яғни алғашқы нелер жазыла бастады оқулықтар жазыла бастады жазыла бастады ал 1710 жылы бірінші петр ресейде ресейде жаңа емле жазу жүйесін енгізді жаңа емле жазу жүйесін не істеді енгізді яғни бұл жердегі мәселе балалар яғни алфавиттегі мәселені дұрыстады деп түсінгендеріңіз дұрыс яғни жаңа емле жазусын не істеді енгізді ал 1714 жүз он төртінші жылы мемлекеттік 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 кітапхана ұйымдастырды мемлекеттік кітапхана ұйымдастырды ұйымдастырды сонда мемлекеттік кітапхананы және де петербургте кунст камера алғашқы орыс мұражайында ұйымдастырды балалар мың жеті жылы міне осылайша 18 сегізінші ғасырдың бірінші ширегінде петербург Қылым академиясы ашылды міне осылайша балалар бүгін біз мәдениет және тұрмыс саласындағы жетінші соңғы реформамызды аяқтадық ал енді осыған байланысты ұбт сұрақтарын талқылап көрейік мәдениет және тұрмыс саласына әшейін оңай сұрақтар бірінші қазіргі ғылым академиясы кітапханасының негізін қалаған яғни ресей патшасы дейді ол кім балалар сіздер білесіздер да <coughs> аха яғни бірінші петр оған сөз жоқ келесі сұрақ ә, ресейде сухарев мұнарасында математика ғылымдарының мектебі қай жылы ашылды ә, сухарев мұнарасында қай жылы еді 1700 бірінші жылы ашылды иә ә д дейді мен өзім бірінші ерте айтып қойыппын кешірім сұраймын келесі ресейде арифметика оқылығы ведомост газеті шыға бастады екеуі де бір лайфхак ретінде түсіндірдім иә бұның ответі я, арми, а дейді все so. келесі Құхұ петербургте ғылым академиясы ашылды енді петербургтегі ғылым академиясын бұл жерде логично беріп атыр. типа 1714 жылы болса значит ол 18 сегізінші несі болады бірінші жартысы болады <клес> ал енді реформаң қортынсына келейік осылайшы. Реформаң қортынсына байланысты бір қатты бір уақыт алып жазбай ақ ә, яғни ә, реформа қортынсына келетін болсақ дворяндардың билігін көтермеледі орталық аппарат басқару системасын күшейтті ә, мемлекеттің нығайту жолында халықаралық қатынаста жоғарғы дәрежеге жеткізді бірінші петр міне осылайша бірінші Петрдың балтық теңізіне шығу үшін біз просто несін қарастырдық бүкіл мемлекетті соғысқа алтын ала бүкіл реформаны балтық теңізіне шығуға жұмсады сондықтан да яғни мына жерде енді ә, 1700 ә, енді ең өзекті саяси жағдайға по енді келдік сондықтан кішігірім түсіндірейін бұл жерге байланысты яғни солтүстік соғыс болды солтүстік соғыс тарихта 1700 және 1721 жылдар болды болды ә, бұл соғыс кіммен кім арасында болды давайте бірінші жазайық ресей және швеция неге ресей мен швеция арасында соғыс болады потому что ресейге қайға шығу керек еді иә балтық теңізіне шығып еуропа елдерімен байланыс орнату керек еді сонда балтық несіне шығу керек болды теңізіне шығуы керек еді керек еді бірақ ә, осы ә, мың осы өз өзекті деген мәселелерді алайын ресей мен швеция арасында балтық теңізіне шығу керек еді саң бойынша бірақ мың ә, жылы ресейде былайша айтқан кезде қысқаша жазайын победа бар яғни ресей швецияны жеңді балтық теңізінің жағасына келді да 1703 жылы қандай қаласын салды санкт петербург қаласын салды санкт петербург қаласын салды 1709 жылы тағы да шведтермен кезекті шайқасы болып оның полтава шайқасы өтті полтава шайқасында шведтер қатты жеңілгендігі туралы айтылады даже 1714 жылы тағы ресейде победа болып победа болып яғни 1721 жылы 30-шы тамызда ништат келісіміне қол қойды сонда ә, балалар нештат келісіміне қол қойған елдер ол кімдер яғни, ресей мен швеция міне осылайша енді кішігірім уақытымыз таусылғанға байланысты солтүстік соғыстың не екенін түсіндіре алдым деп ойлаймын яғни солтүстік соғыстың себебі ресей мен швецияның арасында болды бірақ ресейдің бұл жерде балтық теңізіне шығу арман еді олар ресейдегі петрдің реформасы арқылы ресей всегда победада болды міне 1703 жеті жүз үшінші жылы санкт петербург қаласы негізі қаланып ең өзекті полтава шайқасын ә, яғни жеңіске жетті ә, ресей тағы да мың жеті жүз он төртінші жылы победа болып мың жеті жүз яғни жиырма бірінші жылы отызыншы тамыз күні Ништат келісіміне қол қойылды иә балалар келісіміне қол қойған елдер немесе осы енді солтүстік соғысқа байланысты ресейдің империяға айналғанына байланысты кішігірім сұрақтар тез тез талқылап жіберейік балалар кеттік мың жеті жүз және мың жылдар аралығында солтүстік соғысқа қатысқан елдер яғни солтүстік соғысқа қатысқан елдер ол қандай елдер ресей и және қандай ол швеция иә дұрыс қой балалар а және е дейді дұрыс айтасыздар келесі санкт петербург қаласын негізі қаланды осы солтүстік соғыстың ішінде болды ғой иә ақбота тастан дейді аха арми а дейді армия жақсы түсініп отыр ау деймін сабақты иә всегда дұрыс жауап беріп отыр аха адема диля келесі бірінші петр кезінде ресейде не болды иә бірінші петрдың кезінде ресей қандай бір жетістікке жетті дейді аха иә с дейді дұрыс айтады балтық теңізіне шықты келесі Палтава шайқасы қай жылы болды дейді с дейді қой полтава шайқасы лағыл олай емін, в алматы да мың жылы болды келесі нештат келісіміне қол қойған жыл қол қойылды тойыз. 30 иә тамыз деп айттық қой сонда мына жерде комментарий бір ар, ар кетсе он оқушы жазып атыр. сонда просмотр оң ақ па жазып иә қосылып отырайық аха яғни 1700 қай жылы 21 жылы дұрыс нештат келісіміне қол қойған мемлекеттер енді ол білесіздер оңай оны ойландырмай қойын, ресей және швеция енді мынау жаңа санкт петербург қаласының жаңағы қаланып жатқаны 1703 жылы иә балалар солай түсіндірген болатын. келесі тағы да сұрақтарым бар енді мына сұрақты жаңа айтпай кеттім осы да өте маңызды болуы мүмкін 1721 жеті жүз жиырма жылы нештат келісім бойынша орыс швед бейбіт бітім бойынша ресей қай жерлерді алды исландияны алды лифляндияны алды және ингерманландияны алды еще Карелерияның жартысы балтық теңізіндегі ірілі ұсақты аралдарды алды міне осылайша нештат келісім бойынша мына жердің бәрі и жаңағы екеуі бес жер қосылды балалар енді балалар менің уақытым таусылды қазір дүние тарихы орысша басталады жақсы жақсы пікірлеріңіз болса жазыңыздар ұнамаса үндемей қойыңыздар ә, жалпы келесі тақырыбымда келесі прямой эфирімді қандай тақырыптардан қиналып жүрсіздер соған байланысты комментарий қалдырыңыздар барынша оңай түрде түсіндіруге тырысып яғни дайындалатын боламын рахмет сау болыңыздар